Бәрі жақсы көрініп тұр оқушылар. Бұл жерде дұрыс жауап болады бізде әрине Сақ, Үйсін, Ғон түркі тайпалары. Так, ары қарай кетті. Келесі сұрақ. Этностың қалыптасу үдерісін тежеген қандай жағдай? Этностың қалыптасу үдерісін тежеген жағдай. Варианттарын оқи салайын. Ғұндардың қоныс аударуы, араб басқыншылығы, моңғол шапқыншылығы, жоңғар шапқыншылығы. Қайсысы болады? Қайсысы болады? Жоңғар деген оқушылар, ойлаңыздар, жоңғар шапқыншылығы ол бізде 643-те бізде Орбұлақ шайқасы болса, ол заманда қазақ деген ұлт баяғыдан бар, оның хандары болды, ол кәдімгідей үлкен мықты мемлекет болды ол заманда. Ал мына жерде қазақ этносының мысалы қалыптасу үдерісін тежеген жағдайды сұрап тұр. Демек, бұл уақытта қазақ хандығы әлі құрылған да жоқ. Соны кішкене былай логикамен ойласа қайсысы болады? Бұл жерде дұрыс жауап болады оқушылар, моңғол шапқыншылығы болады. Яғни, қараңыздар, моңғол шапқыншылығынан халықтың біраз бөлігі бізде қырылған болатын, және біраз бөлігі басқа аймаққа көшіп кетті. Ал қалған бөлігі Жошы, Шағатай, Үгедей ұлыстарына еніп, бір-бірінен ажырап қалған болатын. Осы жағдай бізде этностың қалыптасу үдерісін тежеді. Ары қарай кеттік. Келесі сұрақ. Қазақ тілі қалыптасты қай ғасырда? Варианттарын оқиын. 13-ші ғасырда, 14-ші, 15-ші ғасырда, 15-ші ғасырдың екінші жартысы мен 16-ші ғасырда және 6-ші ғасырда. Қазақ тілі қалыптасты. Қайсысы болады бұл жерде? Араб жаңағы қайсысы болады бұл жерде? Бұл жерде болады бізде қазақ тілі қалыптасты бізде 14-ші, 15-ші ғасырда. Қазақ тілі бізде 14-ші, 15-ші ғасырда қалыптасқан болатын. Ал 15-ші ғасырдың екінші жартысы мен 16-ші ғасыр деген вариант бұл бізде қазақ халқының қалыптасуына аяқталып болып табылады. Ал 6-ші ғасыр деген вариант бұл, яғни түркілердің қатысуымен этникалық үдерістердің басталған уақыты, ал 13-ші ғасыр дегеніміз бұл тұрғындардың бірігу процесі жүріп жатқан уақыт болады. Келесі сұраққа көшсек, келесі қазақ халқының қалыптасуы аяқталды қай ғасырда? Тура жаңағы варианттар енді шатаспай дұрыс табасыздар деп ойлаймын. Қайсысы болады бұл жерде? Давайте айтайық. Қайсысы болады? Қазақ халқының қалыптасуы аяқталды 13-ші ғасырда, 14-ші, 15-ші ғасырда, 15-ші ғасырдың екінші жартысы мен 16-ші ғасырда, немесе 6-ші ғасырда. Бұл жерде қазақ халқының қалыптасуы аяқталды бізде 15-ші ғасырдың екінші жартысы мен 16-ші ғасырда. Яғни қазақ хандығы құрылғаннан кейін қазақ халқының қалыптасуы да аяқталған болатын. Так, ары қарай кетсек, келесі. Қазақ сөзінің мағынасы қандай? Қазақ сөзінің мағынасы қандай оқушылар? Варианттары еркін, ерікті еркін, басыбайлы қол, еркі жоқ, ақылды алғыр. Қайсысы болады бұл жерде? Қазақ сөзінің мағынасы. Бізде бұл жерде дұрыс жауап болады, яғни ерікті еркін дегенді білдіреді. Кеттік, келесі сұрақ. Керей мен Жәнібек сұлтандары бастаған тайпалар өзбек ұлысынан Жетісуға көшті қай уақытта? Варианттары 1468, 1457, 1459-60 немесе 1465. Қайсысы болады? Қайсысы болады? Мына жерде 1460 қараңыздар, әрбір вариантты талдайтын болсақ, қараңыздар, 1468-де бізде Әбілхайыр Шайбанидың қайтыс болған уақыты. 1457 жылы
Әбілқайыр Шайбани сығанақ түбінде ойраттардан жеңілген болатын. 1465-те қазақ хандығы құрылды. Бізде сұрақ, керей мен жәнібек сұлтандар бастаған тайпалар өзбек ұлысына жетісуға көшті. Яғни бұл уақытта әлі мемлекет құрған жоқ, енді ғана көшкен уақыты. Демек бұл жерде дұрыс жауап болады бізде 1459 және 60 жылдары. Яғни 1457 жылы мына Әбілқайыр Шайбани ойраттардан жеңілгеннен кейін Әбілқайыр Шайбанидің авторитеті түсіп, Әбілқайыр мемлекеті әлсіреген болатын. Сол мемлекеттің әлсірегендігін пайдаланып, бізде керей мен жәнібек жетісуға көшкен болатын. Яғни ол сонда 1457-тен 2 жыл өткеннен кейін, яғни 1459-60-та жетісуға көшкен еді. Ары қарай кетсе, келесі сұрақ. Жәнібек пен керей нығаюымен оларға бағынышты тайпалардың барлығы не деп аталды? Жәнібек пен керей нығаюымен оларға бағынышты тайпалардың барлығы не деп аталды? Давайте айтамыз. 1457 қашып кетті дейміз. Жоқ, қашып кеткен жоқ. 1457 жылы Әбілқайыр Шайбани мен ойраттардың арасында сығанақ түбінде шайқас өткен болатын. Бұл шайқастан Әбілқайыр Шайбани ойраттардан жеңіледі. Сонда қайсы болады екен? Бұл жерде Жәнібек пен керей нығаюымен оларға бағынышты тайпалардың барлығы бізде қазақ деп аталған болатын. Кеттік. Ары қарай кетсе, келесі. Қола және темір дәуірлерінде Қазақстан мен Еуразияның тұрғындары қай тіл тобына енді? Сұрақты қайталайым. Қола және темір дәуірлерінде Қазақстан мен Еуразияның тұрғындары қай тіл тобына енді? Фин-угор, славян, алтай, үнді-еуропалық. Қайсы болады? Қайсы? Бұл жерде дұрыс жауап болады бізде үнді-еуропалық. Үнді-еуропалық деп айтқан оқушылар жарайсыздар. Келесі. Қазақстан аумағындағы этникалық үдерістер қандай кезеңдерге бөлінеді? Қазақстан аумағындағы этникалық үдерістер қандай кезеңдерге бөлінеді? Сіздерге бұл жерде подсказка. Мен осы кузисті бастаған кезде о баста айтып кеткен болатымын. Бұл сұрақтың жауабын. Егер сол кезден бастап тыңдап отырған оқушылар бар болатын болса, бірден жауабын білуі керек. Қазақстан аумағында этникалық үдерістер қандай кезеңдерге бөлінеді? Жарайсыздар, молодцы. Бізде үнді-еуропалық және түркілік. Жарайсыздар. Келесі, кеттік. Қазақ халқы мен оның этникалық аумағының қалыптасу үдерісі, яғни процесі қашан аяқталды? Қазақ халқы мен оның этникалық аумағының қалыптасу үдерісі қашан аяқталды? Варианттарын оқимын. 13-14 ғасыр, 16-17 ғасыр, 15-16 ғасыр, 14-15 ғасыр. Қайсы болады бұл жерде? Бізде 15-16 ғасырлар. Келесі. Қазақстандағы этникалық үдерістердің екінші кезеңіне әсер еткен тайпа. Яғни екінші кезеңінде, жаңа қараңыздар, біріншісінде үнді-еуропалық және түркілік болды ғой. Біріншісі үнді-еуропалық, екіншісі түркілік. Сонда сұрап тұр. Қазақстандағы этникалық үдерістердің екінші кезеңі, яғни түркілік кезеңге әсер еткен тайпа қандай тайпа деп сұрап тұр. Сіздерге бұл жерде подсказка, екінші кезеңнің атауының өзі соған ұқсас болып тұр ғой. Атауының өзі сіздерге подсказка болып тұр. Қайсы болады сонда? Атауының өзі сіздерге подсказка болып тұр. Бұл жерде дұрыс жауап болады бізде түркілер.
яғни түркілер біздің заманымыздың бірінші мыңжылдығы ортасынан бастап жаппай қоныстануы әсер еткен болатын. Яғни түркілер Қазақстан аумағына келіп өздерінің мемлекеттерін құрды. Бұның барлығы түркілік кезеңге жатады. Ары қарай кеттік. Келесі Қазақстан аумағындағы тайпалардың бірігу үдерісіне әсер еткен моңғол кезеңінен кейін құрылған мемлекеттер. Моңғол кезеңінен кейін Қазақстан аумағында қандай мемлекеттер құрылды? Қандай мемлекеттер құрылды моңғол кезеңінен кейін? Иә, жарайсыздар, молодцы, көп почти барлықтарыңыз дұрыс жауап беріп жатсыздар. Бізде бұл жерде дұрыс жауап болады әрине. Әбілқайыр хандығы, Ноғай ордасы, Ақ орда, Моғолстан. Ары қарай кеттік. Келесі моңғол шапқыншылығынан кейін шығыс дешті қыпшақ, жетісу мен оңтүстік Қазақстандағы барлық түркі тайпалары алғаш рет ортақ қай мемлекетке бірікті? Қайтадан оқимын сұрақ. Моңғол шапқыншылығынан кейін шығыс дешті қыпшақ, жетісу мен оңтүстік Қазақстандағы барлық түркі тайпалары алғаш рет қай мемлекетке бірікті? Қай мемлекетке бірікті? Мына жерде Алтын Орда деп жатқан оқушыларшы, Алтын Орданың құрамына Жетісу кірген жоқ қой мысалға. Жетісу, Алтын Орда бар кезде Жетісу бізде Шағатай ұлысының құрамына кіріп тұрды ғой. Кішкене бұл жерде Алтын Орда кішкене келеді, бірақ Алтын Орданың құрамына Жетісу кірген жоқ мысалғашы. Оңтүстік Қазақстан кірген жоқ. Бізде оңтүстік Қазақстан, Жетісу аймақтары бізде Шағатай ұлысының аумақтарына кіріп кетті негізі. Сол себепті бұл жерде Алтын Орда деген вариант болмайды. Моғолстан дегендерін кішкене келеді, өйткені Моғолстанға бізде Жетісу кірді, иә Моғолстанға. Бірақ Моғолстанға бізде шығыс дешті қыпшақ аумағы Моғолстанға кірген жоқ. Моғолстан өмір сүрген уақытта шығыс дешті қыпшақ бізде Әбілқайыр хандығының территориясында жатып тұрды, яғни Ақ орданың территориясы болды ол. Сонда мына екі вариант келмейді, сіздер айтып жатқан. Сонда қайсы болды өзі? Ноғай ордасының орталығы негізгі аумақтары бізде Еділ мен Жайықтың аралығы еді. Яғни Еділ мен Жайық дегеніміз ол батыс Қазақстанда, ол жаққа Жетісу оңтүстік Қазақстан емес. Сонда бір ғана вариант қалды бұл жерде. Әрине дұрыс жауабы Қазақ хандығы. Так, ары қарай кетті. Келесі қазақ деген, яғни қай елдің сөзі? Қазақ деген қай елдің сөзі? Давайте айтайық. Қазақ деген сөз қай елдің сөзі бұл? Әрине дұрыс айтасыздар. Қазақ деген бізде бұл түркі сөзі болып табылады. Түркі сөзін аударғанда ерікті, еркін деген мағынаны білдіреді. Келесі Қазақ хандығы қай мемлекеттердің әлсіреуі нәтижесінде құрылды? Қайттан оқимын. Қазақ хандығы қай мемлекеттердің әлсіреуі нәтижесінде құрылды? Варианттары: Әмір Темір мемлекеті мен көшпелі өзбектер мемлекеті, Ақ орда, Алтын орда, Әбілқайыр хандығы Моғолстан, Ноғай ордасы Сібір хандығы. Қайсы болады бұл жерде? Әрине, я почти барлықтарыңыз дұрыс жауап беріп жатсыздар, жарайсыздар. Я Әбілқайыр хандығы және Моғолстанның әлсіреуі нәтижесінде бізде Қазақ хандығы құрылған болады. Кеттік, келесі сұрақ. Шығыс дешті қыпшақ, Жетісу, оңтүстік Қазақстан аумағындағы экономикалық және саяси үдерістердің заңды нәтижесі болып табылады. Бұл қай мемлекеттің қалыптасуы? Варианттары: Сібір хандығының қалыптасуы, Моғолстанның қалыптасуы, Ноғай ордасының қалыптасуы, Қазақ хандығының қалыптасуы. Айта кетейін оқушылар, прям осы сұрақ бар ғой. Я осы сұрақ ұлттық тестілеу орталығының анау пробный ентісі бар ғой. Сол жерде осы сұрағы бар. Сол жерде как раз осы сұрақ болып келеді. Және бұл сұрақты кітаптан қарасақ, кітапта бір кішкентай ғана абзацқа жазылып тұр да, сен ойлайсың бір, мынау тестте келмейді ау деген сияқты ойлайсың да, бірақ шын мәнінде тестте сол кітаптың бір бұрышында тұрған кішкентай нәрсені сіздерге тестте сұрақ етіп беріп отыр.
Шығыс Тастақпышақ, Жетісу, Оңтүстік Қазақстан аумағында экономикалық және саяси үдерістердің заңды нәтижесі болып табылады. Бізде бұл жерде дұрыс жауабы Қазақ хандығының қалыптасуы. Так, ары қарай кеттік. Келесі. Қазақ хандығының негізін қалады. Точно төрт па дейді? Я, точно төрт. Мен бұл сұрақты ұлттық тестілеу орталығы бекіткен кітапта негізге ала отырып жасаған. Және менде сол ұлттық тестілеу орталығының пробный әдісімен тестте нұсқа талдау жасағанмын. Сол нұсқа талдау жасағаннан есімде қалып кеткен ғой. Так, Қазақ хандығының негізін қалады. Әрине, дұрыс айтасыздар, Керей мен Жәнібек. Так, ары қарай кеттік. Келесі. Егер хандық билік дала ақсүйек қауымының мүддесіне қарсы келіп, құқығын шектеген кезде көшпелілер не істеді? Көшпелілер не істеді оқушылар? Варианттары: үндемей көнді, төңкеріс жасады, бағыныштылар билеушісін тастап кетті, ханның ордасын басып алды. Қайсысы болады? Я, дұрыс айтасыздар, жарайсыздар, молодцы. Бізде бағыныштылар билеушісін тастап көшіп кетті. Келесі сұрақ. Моғолстан ханы Есенбұға Керей мен Жәнібекке не үшін жер берді? Енді варианттарын оқысам, Моғолстан солтүстік шекарасын қорғау үшін, біріншісі, екіншісі, Моғолстанда артық жатқан жер болғандықтан, үшіншісі, Әбілқайыр Шайбани жер бер деп айтқан соң, төртіншісі, Керей мен Жәнібекке жер берген жоқ. Қайсысы болады бұл жерде? Я, әрине, дұрыс айтасыздар. Моғолстанның солтүстік шекарасын қорғау үшін. Я, бұл жерде Моғолстан солтүстік шекарасына бізде Әбілқайыр Шайбани және де ойраттар қауіп төндірген болатын. Солардан қорғау мақсатында Есенбұға Керей мен Жәнібекке жер берген. Я, кеттік. Келесі сұрақ. Моғолстан ханы Есенбұға Керей мен Жәнібекке берген жері. Яғни, қай жерді берді? Варианттары: біріншісі, Қапшағай мен Ыстықкөл аралығы, екіншісі, Іле мен Балқаш аралығы, үшіншісі, Сырдария мен Әмудария аралығы, төртіншісі, Шу мен Талас аралығы. Я, бұл жерде дұрыс жауап болады, Шу мен Талас аралығы. Келесі сұрақ. Керей мен Жәнібекке Әбілқайыр хандығынан көшіп келіп қосылған халықтың саны қанша болды? Біріншісі, 150 мың, екіншісі, 200 мың, үшіншісі, 20-30 мың, төртіншісі, 100 мың. Қайсысы болады бұл жерде? Я, жарайсыздар. Яғни Әбілқайыр Шайбанидің саясатына наразы болып, оның хандығынан Керей мен Жәнібекке бізде 200 мың адам келіп қосылған болды. Кеттік, ары қарай. Қазақ хандығының алғашқы ханы. Біріншісі Жәнібек, екіншісі Бұрындық, үшіншісі Қасым, төртіншісі Керей. Қайсысы болады бұл жерде? Я, жарайсыздар, молодец. Бұл жерде дұрыс жауап болады, яғни алғашқы ханы Керей. Кеттік, келесі сұрақ. Қазақ хандығы құрылды қай жылы? Біріншісі 1457, екіншісі 1459-60, үшіншісі 1465, төртіншісі 1468. Қайсысы болады бұл жерде? Я, жарайсыздар, молодец. Бізде дұрыс жауап болады 1465 жылы. Кеттік, келесі сұрақ. Қазақ хандығының ханы Керей ханның ордасы орналасты қай жерде? Біріншісі Қозы басы, екіншісі Қошқар басы, үшіншісі Сығанақ, төртіншісі Алмалық. Қайсысы болады бұл жерде? Я, жарайсыздар, молодец. Бізде дұрыс жауап болады Қозы басы. Бізде Алмалық Моғолстанның астанасы болған, ал Сығанақ бізде Әбілқайыр Шайбанидің астанасы болған. Кеттік. Келесі. Қазақ хандығының 550 жылдығы болды қай жылы? Біріншісі 2005, екіншісі 2025, үшіншісі 2020, төртіншісі 2015. Қай жылы болды бұл? Дұрыс айтасыздар, жарайсыздар, молодец. Бізде дұрыс жауап болады 2015. Кетті, келесі сұрақ.
2015 жылы қазақ хандығының неше жылдығы аталынып өтілді? Жаңа сұрақты кері айналдырып беріп отыр. Біріншісі 500 жылдығы, екіншісі 550 жылдығы, үшіншісі 560 жылдығы, және төртіншісі 555 жылдығы. Бізде қайсысы болады? Әрине, дұрыс айтасыздар, молодец. 550 жылдығы 2015-те аталынып өткен. Келесі сұрақ. Бұл жерде Әбілқайырдың Жетісуға ұйымдастырған жорығы туралы айтқан. Ол кісі былай деген, мынаны қазір үлкейтейік. Көп әскер жиналғаны соншалық, бүкіл дала салт аттылардың мұндай санына таршылық еткендей болды. Әскер Жетіқұдық деген жерге келіп тоқтаған кезде жауын жауып қар түсті. Оның соңы аязға ұласып, Әбілқайыр әскерінің іс-қимылын тежеді. 1468 жылы Әбілқайыр ауырып қайтыс болды деп жазды. Яғни Әбілқайырдың Жетісуға ұйымдастырған жорығы туралы деп кімнің шығармасында жазылған? Варианттары: Мұхаммед Хайдар Дулати, біріншісі, екіншісі Махмуд Қашқари, үшіншісі Ибн Рузбихан, төртіншісі Махмуд Ибн Вали. Қайсысы болады бұл жерде? Ибн Рузбихан емес оқушылар. Ибн Рузбихан басқа нені жазған ол кісі. Ибн Рузбихан емес, басқа. Мұхаммед Хайдар Дулати бұл Моғолстанның тарихын жазған. Мына жерде айтып тұр, бұл жерде Әбілқайыр Шайбани туралы айтып тұр әңгіме. Мұхаммед Хайдар Дулати негізі Моғолстанның тарихшысы, Моғолстан тарихын жазғанда ол кісі. Неге ол Моғолстандығы жазады? Өйткені біз білеміз, Моғолстанда Дулат тайпасы кішкене жетекші тайпа болды ғой. Мына Дулати деген атының өзі айтып тұр, Дулат тайпасынан шыққандығын. Бұл Моғолстан тарихын жазған адам. Махмуд Қашқари бұл орта ғасыр тарихын жазған адам. Сонда біз біреу ғана қалды, қайсысы болады? Әрине, бізде бұл жерде дұрыс жауап болады Махмуд Ибн Вали. Яғни қараңыздар, Ибн Рузбихан бізде Әбілқайыр Шайбани қайтыс болған соң өзбек хандарының еліктеріне берекесіздік пайда болды деп жазған болатын. Ал Мұхаммед Хайдар Дулати Моғолстанның тарихын жазған адам. Моғолстанның жетекші Дулат тайпасынан шыққан бұл кісі, және Махмуд Қашқари Дивани лұғат ат-түрк, яғни түрк сөздерін жинаған авторы және орта ғасырда тайпалар туралы жазған адам. Келесі сұрақ. Әбілқайыр қайтыс болған соң Керей мен Жәнібек шығыс дешті Қыпшаққа оралып, осы аймаққа ие болу үшін соғысты. Қай жылы соғысты? Варианттар: біріншісі 1469-1470, екіншісі 1468-1469, үшіншісі 1428-1468, және төртіншісі 1465 жылы. Қайсысы болады бұл жерде? Көптеріңіз екі деп жатқан екенсіздер. Өкінішке орай екінші жауап дұрыс емес. Өйткені Әбілқайыр қайтыс болған соң деп тұр. Әбілқайыр бізде 1468 жылы қайтыс болды. Ол қайтыс боласыла сразу келмейді ғой. Енді арада оның қайтыс болғанын есту керек, ол жорыққа дайындалу керек деген сияқты ғой. Сонда қайсысы болады сонда? 1465-те қазақ хандығы құрылды. Ол ваще емес, иә? 1428-68 ол ваще келмеді. Өйткені ол Әбілқайыр Шайбаниді билік құрған уақыты. Сонда бізде дұрыс жауап болады бұл жерде 1469-1470 жылдары. Келесі, 15-ші ғасырдың соңында қазақ хандығы соғысты. Не үшін соғысты? Яғни 15-ші ғасырдың соңында қазақ хандығы не үшін соғысты? Варианттары: біріншісі Жайық бойындағы қалалар үшін, екіншісі Ертіс бойындағы қалалар үшін, үшіншісі Сарайшық қаласы үшін, төртіншісі Сырдария қалалары үшін. Дұрыс айтасыздар, жарайсыздар, молодец. Бұл жерде дұрыс жауап әрине Сырдария қалалары үшін болады. Сонымен оқушылар, біз қазақ хандығына қатысты 33 сұрақты талдадық, және барлығына біз дұрыс жауап